Сәлем, достар! Мен қазір сіздерге Бастау бизнестен сертификат алдық дейік, иә. Біз алдық, Бастау бизнес оқуынан өттік және барлық балымызды жинап, сертификат алдық. Енді сол сертификатты қалай өзімізге скачать етіп аламыз? Ол үшін мына жердегі кіргеннен кейін адамның атымен, ЭЦП-сімен кіреміз. Мінекей, кіріп алғаннан кейін мына төрт бұрышты басамыз. Осы жерде «Еңбек Skills» деген тұр, екіншісі. Мінекей, осының үстін басамыз. Осы жерде, мінекей, «Кабинет» деп тұр. Мына жерде «Кабинет» дегенді басамыз. Мінекей, осы жерде, мінекей, «Привет, Азамат» деп тұр, барлығы өткен. Мінекей, осының астында «Мои сертификаты» деп тұр. Осы жерде, мінекей, «Скачать сертификат» деген тұр, көрдіңіздер ма? Немесе «Пікір қалдыру» деп тұрады қазақша. «Пікір қалдыру» десе, сол пікірді қалдырып, мінекей, мына жерде скачать етіліп қойған. Мына жерде сіздерде ең бірінші алып жатсаңыздар, «Пікір қалдыру» дейді, комментарий жазасыз. Сол кезде уже «Сертификатты жүктеу» деп осылай көрінеді. Пікір жазбай көрінбейді. Сол үшін кез келген пікір жазасыз: «Курс күшті өтті, өте жақсы оқу екен» деген сияқты. И «Сертификатты жүктеу» десеңіздер, мінекей, мына сертификатты жүктей аласыздар. Мінекей, мына жердегі «Сохранить» дегенді басасыздар. Сосын, мінекей, «Сертификат Азамат» деп өздеріңіз немесе «Сохранить» деп жүктейсіздер. Түсінікті болды деп ойлаймын.